Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Шығыла Сұлтан Махмудова, сурд аудармашы Жангөл Жүнісова. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Жылу беру кезең-кезеңмен жүргізіледі. Семейде 29-шы қыркүйектен бастап жылу беріле бастады. Отбасындағы зорлық-зомбылық артқан, жыл басынан бері атана құқығын айыруға қатысты 96 іс қаралған. Есірткі жарнамалайтын 40-тан астам граффити жойылды. Қылмыскерлерге 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. 25-ші қазан республика күніне ұлттық мереке мәртебесі қайтарылды. Қасым Жомарт Тоқаев тиісті заңға қол қойды. Еске салайық, бұған дейін сенат депутаттары түзетулер пакетін, оның ішіне 25-ші қазанда ұлттық мереке республика күні деп белгілеу туралы норманы қолдаған болатын. Ал тұңғыш президент күні бұдан былай мемлекеттік мереке емес, салық айту күні және қоғамдық маңызы жоғары әлеуеті бар өзге де күндер сияқты тойланады. Елімізде міндетті автосақтандыру бойынша икемді тарифтеу тетігі енгізіледі деп хабарлайды Қазақпарат. Бұл өзгерістер Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілерінде сақтандыру нарығын және бағалы қағаздар нарығын реттеу мен дамыту бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңда жазылған. Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі төрағасының орынбасары Мария Хаджиеваның айтуынша, заңда икемді тарифтеу жүйесіне көшу көзделген. Яғни тарифтер Қазақстан өңірлерінің нақты шығындарын ескере отырып, сайын жаңартылатын болады. Шығын төмен өңірлерде тарифтер төмен болады, ал шығын көп болған жерлерде не бұрынғы деңгейде қалады, не ұлғайту үшін қайта қаралады. Икемді тарифтеу тетігі жүргізушілерді жүргізу деректеріне сүйене отырып, жеңілдіктер мен үстемақылар жүйесін жыл сайын өзгертіп отырады. Қолданыстағы сақтандыру тарифтері заңмен 2007 жылы белгіленген және сол сәттен бастап жаңартылмаған. Жүргізушілердің азаматтық құқықтық жауапкершілігі міндетті сақтандыру бойынша қазіргі шығындарды талдау түрлі аймақта дағы апаттардың бір-бірінен айтарлықтай ерекшеленетінін көрсеткен. Ауа температурасының төмендеуіне байланысты Семей қаласының әкімдігі қыркүйектің 29-нан бастап жылумен қамту жүйесін іске қосуды және қала нысандарын жылумен қамтамасыз етуді бастау туралы шешім қабылдады деп хабарлайды Абай облысы әкімінің баспасөз қызметі. Бірінші кезекте жылумен әлеуметтік нысандар, яғни балабақшалар, мектептер, ауруханалар және өзге мекемелер қамтамасыз етіледі. Жылу беру кезең-кезеңмен жүргізіледі. Сондай-ақ тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде семейліктердің жылу бойынша қарыздары туралы айтылды деп хабарлайды Абай облысының ақпараттық орталығы. Бөлім ақпараты бойынша бүгінгі таңда дебиторлық берешек 400 миллион теңгеден асады. Оның 180 миллион теңгесі заңды тұлғаларға тиесілі. Қазірде олардан борышты сот арқылы өндіріп алу пысықталуда. Көбісі берешектері толық өтелгенге дейін жылудан ажыратылды. Бүгінде тұрғындармен үнемі мониторинг және рейдтік іс-шаралар жүргізілуде. 15 тамыздан бастап жылу маусына дайындық мақсатында тұрғын үй секторларында жедел алдын алу рейдтік шаралары жүргізілуде. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің мәліметінше, негізінен тұрғын үйлердегі өрттің 33% азаматтардың қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамауынан орын алады. Бұл туралы Абай облысы төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бастығының міндетін атқарушы Әділ Братаевтың қатысуымен өткен брифингте айтылды. Алдағы жылу маусының басталуына орай өрт оқиғаларының алдын алу үшін төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері рейд жүргізуде. Оның барысында әлеуметтік тұрғыдан әлсіз топтағы тұрғындардың үйлері толық тексерілуде. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің дерегінше, үй жайларда тұтанатын өрттің 33% қауіпсіздік ережелерін сақтамағаннан орын алса, 32% пеш жағуға байланысты тіркеледі. Жоспарға сәйкес әр 90 сайын білім беру мекемелері, балабақша, қарттар мен мүгедектер үйлері мен интернаттарда алдын алу шаралары ұйымдастырылды. По области Абай имеется 6612. Абай облысы бойынша пешпен жылытылатын үйлерде тұратын халықтың әлеуметтік осал тобына жататын 6612 отбасы бар. Бүгінгі күні барлық аталған үйлер тексерілді. Оның барысында 9956 азамат анықталған. 2361 ереже бұзу дерегі тіркеліп, оның ішінде 1980 оқиға орнында шешімін тапты. Брифинг барысында жатақана жедел алдын алу шарасы туралы айтылды. Қазірде еліміз бойынша 15-ші қыркүйек пен 30-ші қыркүйек аралығында аталған шара аясында облыс аумағына қарасты жатақханаларға мамандар арнайы түсіндіру жұмыстарын жүргізуде.
На территории области имеется 35 общежитий семейного типа. Облыс аумағында 35 жаниялық жатақхана бар. Оның 31-і Семей қаласында, біреуі Курчатов қаласында болса, үшеуі Барадулиха ауылында орналасқан. Іс-шаралар аясында аталған жатақханалардың барлығында алдын алу жұмыстары өткізілді. Жатақхана өкілдері мен қала кәсіпкерлерінің қатысуымен тұрғын үйлерді өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету тақырыбында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, ағымдағы жылдың 15-ші қыркүйегінен бастап, еріктілердің қатысуымен өрт сөндіру ережелері айлығы ұйымдастырылуда. Шара аясында тұрғын үй секторында өрт қауіпсіздігін сақтау тақырыбында 312 рейд жүргізілген. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Ержан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан және Абай облыстарында электр энергиясымен қамтитын бірнеше ұйымның тарифі төмендетілді. Бұл туралы ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитетінің баспасөз қызметі мәлімдеді деп хабарлайды Қазақпарат. Табиғи монополиялар туралы заңға сәйкес электр энергиясын беру жөндегі реттеліп көрсетілетін қызметті ұсынатын табиғи монополия субъектісі қызметінің мемлекеттік энергетикалық қадағалау және бақылау жөндегі мемлекеттік органның ақпараты негізінде электр энергетикасы туралы заңның талаптарына сәйкес келмеуі уәкілетті орган бекіткен тарифті оның қолданылу мерзімі аяқталғанға дейін өзгертуге негіз болады. Осыған байланысты ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитетінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті Шығыс Қазақстан облысы бойынша атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетінің аумақтық департаментінің ақпараты негізінде бірқатар ұйымдардың электр энергиясын беру жөніндегі қызметтеріне тарифтерді төмендетті. Олардың қатарында Тепло Коммунэнерго мекемесі де бар. Сарбаздар аналары республикалық қоғамдық ұйымның мүшесі Абай гарнизондағы әскери бөлімде болды. Шығыс өңілік қолбасшылығына қарасты 54-770 әскери бөлімін аралаған ұйым өкілі алдымен әскери нысандағы жауынгерлік даярлық пен инфрақұрылымға баса назар аударды. Сондай-ақ сарбаздардың ас мәзірін көріп, ыстық тамақтан дәм татты. Толығырақ алдағы сюжетте. Сарбаздар аналары республикалық қоғамдық ұйымының мүшесі келуіне тұспа-тұс әскери бөлім ішінен жауынгерлерге арналған демалыс орны ашылды. Спорттық ойын-сауық орталығының ашылуына ұйым өкілі де белсене қатысты. Отан алдындағы борышын өтіп жүрген қатардағы жауынгерлер үшін демалыс орталығының орны бөлек болмақ. Республикалық сарбаздар аналары қоғамының негізгі мақсаты әскер қатарындағы сарбаздардың құқықтарының бұзылмауын қадағалау. Бүгінгі таңда осы әскери бөлімшеге келгендегі мақсатымыз сарбаздарға жасалған жағдайды көзімізбен көру. Сол жағдай ойымыздан шықты. Оқу залдары, тамақ ішетін, жатын орындарын бәрі ойдағыдай ойымыздан шықты. Және де алдағы уақытта осы әскери бөлімшемен тығыз қарым-қатынаста боламыз деген ойдамыз. Қоғамдық ұйым өкілі әскери нысандағы жауынгерлік даярлықпен қоса сарбаздардың ас мәзірін көріп, ыстық тамақтан дәм татты. Әскери борышын өтеуші сарбаздар теориялық жағынан алған білімдерін тәжірибемен ұштастырады. 54-770 әскери бөлімінде білім беру әдісі ерекше. Мұнда жауынгерлік әзірлік жөнінде сабақ жүргізудің әдісі мен сапасына басты назар аударылады. Сонымен қатар олардың демалыс уақыттарын тиімді ұйымдастыруда қолға алынған. Мектеп қабырғасынан бильярдқа әуес қатардағы жауынгер Жалалиддин Ташболатов әскери бөлім ішінде мұндай мүмкіндіктің пайда болғанына қуанышты. Міне бүгін бізде осы демалыс орны ашылуда. Мен осы бала кезімнен осы бильярд ойынына қызығамын. Осы спортпен шұғылданамын. Қазіргі таңда міне осы спортта қызығушылығым арттыруда. Осы демалыс орнын ашқан бөлім командиріне алғысым шексіз. Спорттық ойын-сауық орталығында сарбаздар бильярд, үстел теннисімен қатар PlayStation ойнай алады. Демалыс орталығында ән айтқысы келетіндер үшін караоке де қарастырылған. Аслан Ертіспаев, Эльмира Жүсінбекқызы, Абай өңірлік гарнизонының баспасөз қызметінің қолдауымен. Жыл басынан бері 11 мыңнан астам этникалық қазақ ата мекеніне көшіп келді деп хабарлайды Қазақпарат. Оның 70%-ға жуығы Өзбекстаннан қоныс аударған. Өзгелері Қытай мен Түркменстан, Моңғолия және басқа да елдерден келген. Қандастарға қолдау көрсету мақсатында құрылған отандастар қорының мәліметінше, соңғы жылдары ата жұртына қайтқысы келетін қазақтардың саны күрт артқан. Мамандардың айтуынша ата мекеніне оралғысы келетіндер көп. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері 1,099,000 астам этникалық қазақ ата мекеніне қоныс аударды. Көш әлі де жалғасады.
Қаламыздағы номер 2-ші кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында әкелікті тану, атана құқығынан айыру мәселесіне қатысты 96 іс қаралған. Бұл ретте мамандар біздің тілшілерімізге отбасындағы қысымға байланысты бала құқығының жеке қорғалуы мен атананың қандай жағдайда құқығынан айырылатыны туралы анықтама берді. Толығырақ келесі сюжетте. Өткен жылдың алғашқы 9 айында қаламызда атана құқығынан айыру бойынша 104 іс қаралған. Әкелікті тану мәселесіне қатысты 96 іс қаралса, оның 14-ті әлі қаралу үстінде. Қаламыздағы номер 2-ші кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты қызметкерлерінің айтуынша, аталған статистика бойыл көбеймесе азаймаған. К сожалению, статистика за өкінішке орай бұйылғы және өткен жылдың 9 айындағы статистиканы салыстырсақ азаймаған байқаймыз. Дәл осы жағдай бойынша практикалық түрде өткен жылға қарағанда 3 істе айырмашылық бар. Істердің осы санаты бойынша талап арыздарда қанағаттандыруда өскен. Бұл 82%, яғни қалғандары ішінара қанағаттандыру немесе бас тарту жағдайлары. Әкелікті тану мен атаналық құқығынан айыруға негіз болатын бірнеше себеп бар. Яғни егер ата-ана бала күтімі мен тәрбиелеуден немесе алимент төлеуден жалтарған жағдайда, баланың жауапкершілігі ата-аналардың біріне ғана жүктеліп, екіншісі құқығынан айырылатын болады. Сондай-ақ ата-аналардың ішімдік, есірткі мен құмар ойындарға тәуелділігі бала өміріне кері әсер етері сөзсіз. Қазірде барлық қаралған істің 56% аталған факторларға тікелей байланысты. Единственная статья, по которой родители лишают. Атана құқығынан айыратын жалғыз бап бұл Қазақстан Республикасы неке және отбасы туралы кодексінің 175-ші бабында көрсетілген. Ал ата-аналардың құқығын шектеуге Қазақстан Республикасы неке және отбасы туралы кодексінің 179-ші бабы негіз бола алады. Басқа баптарда бұл туралы қарастырылмаған. Атаны құқығынан айырылған азаматтар өзісіне өкініп өмір сүру жағдайын жақсартар болса, заң аясында кешірімге қарастырылған. Атанаға сот шешімін өзгерту үшін 6 ай уақыт беріледі. Шуға Сұлтан Махмудова, Әлжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Абай облысының полиция қызметкерлері еріктілермен бірге есірткі жарнамалайтын 40-тан астам граффитиді жойды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Облыстық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері, соцкезет қоғамдық бірлестігінің мүшелері, жастар ресурстық орталығы мен еріктілер бірлесіп граффити жарнамаларды жою бойынша рейд жүргізді. Олар бірнеше сағат ішінде Юнус кентінде орналасқан тұрғын үйлер мен ғимараттардың қабырғалары мен қоршауларына есірткі сататын сайттарды жарнамалаған жазбаларды жойды. Қазіргі уақытта психотроптық заттарды өткізудің байланыссыз схемасы кеңінен насихатталуда. Ол тұрғын үйлердің қабырғаларына және басқа да қоғамдық орындарда есірткі жарнамалайтын граффити салу арқылы жүзеге асырылады. Осыған байланысты облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары Нариман Күлдіков қылмыстық кодекстің 299-да 1-ші бабына сәйкес 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылғанын ескертеді. Егер бұл қылмысты адамдар тобы алдын ала сөз байласа жасаса, 3 жылдан 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Қазан айының алғашқы жексенбісі ұстаздар күні. Бұл мереке елімізде 1965 жылдан бері аталып өтілуде. Ұстазды жақсының ұстам жақсы демекші ұрпақ тәрбиесіндегі ұстаз орны әрқашанда жоғары. Бүгінде арамызда ұзақ жылдар бойы ұстаздық еткендер де аз емес. Ал олардың қатарын жыл сайын жас мамандар толықтыруда. Лауса Арынғожина өмірінің 30 жылдан астамын ұстаздыққа арнаған. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі еңбек жолын туған жері Абай ауданынан бастап, кейіннен Семейдегі қыздар гимназиясында жалғастырған. Соңғы 10 жылдан бері қаламыздағы мектептердің бірінде еңбек етуде. Ұстаздық жолды таңдауға ұзақ жылдар бойы тарих пәнінен сабақ берген анасы себепші болған көрінеді. Отбасындағы 4 бірдей бала осы мамандықты таңдаған. Лауса Арынғожина ұлағатты мамандықтың кешегісі мен бүгінін салыстыра келе, қазірде заманауи технологиядағы әдіс тәсілдерді қолдануда жас мамандардан қалыспауға тырысады. Шәкірттерінің алғысына бөленіп келе жатқан ұстаздың жұмысына деген жауапкершілігі өте жоғары. Бұл ретте еңбек жолында білім берген шәкірттерінде мақтан тұтады. Оқушыларыма қазақ тілінің әдебиетінің қыр-сырын танытып, әдебиеттегі сөз айшықтарының сөздің майын тамызып сөйлейтін шешен, сонымен бірге қазіргі дамылдамандаласында да өз ойын еркін айта білетін, сонымен бірге жаза білетін тұлға тәрбиелеу менің басты мақсатым. Осы жолда мен өзімнің шәкірттерім қалалық, облыстық, сонымен бірге республикалық әртүрлі сайыстарға, олимпиадаларда жүлделі орындар алған
мақтанышпен айтатын оқушыларым бар. Бүгінде ұзақ жылдар бойы ұстаздық еткен тәжірибелі мамандармен бірге иық тіресе еңбек етіп жүрген жастар аз емес. Солардың бірі ұстаздық жолын енді бастаған жас мамандардың бірі Мерберт Амантайқызы. Өткен жылы шет тілі мамандығы бойынша жоғары оқу орнын бітірген. Мен енді өзімнің сабақ берген сыныптарымның, яғни әсіресе бастауыш сыныптарда ағылшын тілінде амандасып көрген кезде, жаттаған сөздерін айтып жатқан кезде, бұл көңілге үлкен қуаныш сыйлайды. Мұғалім деген ол мектептің жүрегі болса, ал мектептің беделі ол мұғалімнің беделі, ол мектептің беделі, ал мектеп мемлекетіміздің тірегі. Мерберт ағылшын тілін оқушыларға үйрету жолында барын салады. Сабақ барысында әр баланың тілін табуға тырысады. Шәкірттері де сапалы білім мен саналы тәрбие беруді мақсат еткен ұстаздардың төл мерекесі қарсаңында ізгі тілегін арнауда. Құрметті, ұлағатты, аяулы менің ұстаздарым, сіздерді төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Еңбектеріңізге толағай табыс, дарынды, өнегелі, үлгілі оқушыларыңыз көп болсын. Ұрпақ болашағы халқымыздың, келешегі ұстаздардың қолында. Тәуелсіз ел атанып, әлемге атымызды танытып жатқан кезеңде ұлттың, елдің болашағы жас ұрпақ тәрбиесіне де ерекше көңіл бөлінуде. Өркениетке бастар жолдың бастауы мектеп десек, мектептің басты тұлғасы жүрегі мұғалім болып қала бермек. Айнұр Қасым, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Қазан айында қазақстандықтар неше күн демалады. Аптасына 5 күн жұмыс істейтіндер 11 күн, 6 күндік жұмыстағылар 7 күн демалады. Алдағы қазан айында бір ұлттық мереке бар. Осыған орай аптасына 5 күн жұмыс істейтіндер келесі айда 20 күн жұмыс істеп 11 күн демалады. Ал аптасына 6 күн жұмыс істейтін қазақстандықтар 24 күн жұмысқа барып 7 күн демалады. 25 қазан республика күні ұлттық мейрам болып бекітілді. Бұл күн биыл сейсенбіге келіп отыр. Осыған орай мереке күндерінде жұмыс уақытын тиімді пайдалану үшін қаулыға өзгеріс енгізу ұсынылады. Онда демалыс күнін 22 қазан сенбіден 24 қазан дүйсенбіге ауыстыру жоспарланған. Осылайша 22 қазандағы сенбі жұмыс күні 23, 24 және 25 жексенбі, дүйсенбі, сейсенбі демалыс күндері болады. Мұзтаудың мұзбалағы Оралхан Бөкейдің туған күніне орай Өскеменде алғаш рет ауыл хикаялары атты республикалық байқау өтті. Оған Астана қаласы мен Абай, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе, Павлодар облыстарынан 40-қа жуық жас қаламгер қатысып, 30-дан астам шығарма ұсынылды. Толығырақ қалдағы сюжетте. Оралхан Бөкей атындағы орталықтандырылған кітапханада қазақтың классик жазушысының туған күніне орай ауыл хикаялары атты тұңғыш республикалық әдеби байқау өтті. Оралхан Бөкейдің жан досы, рухани сырласы Әлібек Асқаров, жазушы Асқар Алтай, ақын Әлібек Қаңтарбай сынды ақын жазушылардан құрылған қазылар алқасы көркем шығармаларға төрелік етті. Байқау іріктеу және жүлдегерлерді нақты сарапқа салу бойынша екі кезеңді қамтады. Шарт бойынша қатысушылардың еңбектері ешбір жерде жарияланбаған болуы керек. Бұл байқау Оралхан Бөкей атындағы байқаудың жүлдегері атану шын мәнінде адам ретінде, оқырман адам ретінде, шығармашылық адам ретінде шын мәнінде жүрекке үлкен қуаныш сыйлайды, көңіл тербететін нәрсе. Неге? Өйткені бұл Оралханның шығармашылығы менің 2006-2007 жылдар аралығында өзімнің қызығушылық танытып оқып жүрген қалам иелерінің бірі. Оралхан Бөкейдің шығармашылығымен жалпы бала кезімнен таныспын. Семейлік жазушы Қуат Қиықбай аталмыш байқауға Абай облысы атынан қатысты. Бірнеше байқаулардың жеңімпазы республика көлемінде алғаш рет өткізілген сайыстың жеңімпазы атанды. Оның бұған дейін көктемдегі көлеңке, бейуақыт кітаптары, 60-қа жуық көркем шығармалары мен 30-ға тарта әңгіме аудармалары жарық көрген. Аталған байқауға жазушы 2017 жылы жазылған әңгімесімен сынға түсті. Көркем туынды өзінің бағасын күтіп 5 жыл бойы тартпамда жатты, дейді ол. Оралхан Бөкей атындағы шығармашылық байқауға, ауыл хикаялары атты проза байқауына мен өзімнің Аран деген әңгімемді ұсындым. Бұл да осы ауылдың өзінде болмаса да ауылдың өзінде, мынау Сарыарқа даласының төсінде біздің өзіміздің далада өткен сондай бір оқиғаны қамтылатын ауыл адамдарының мінез машығы, бір тыныс тіршілігінен
аздап қана хабар беретін дүние. Байқаудың қорытындысы бойынша бірінші орында Аран әңгімесімен Қуат Қиықбай жеңіп алса, ақтөбелік Бақыт Жалиева Аққұмдағы хикая әңгімесімен екінші орынды иеленді. Ал үшінші орын Үкілеген Үміт әңгімесімен өскемендік Ақиқат Сәрсенбаевқа бұйырды. Жеңімпаздарға арнайы жүлделер мен қаржылай сыйлықтар табыс етілді. Айта кетейік, республикалық байқауды жыл сайын дәстүрлі түрде өткізу жоспарлануда. Аслан Ертісбаев, Айдос Айтқалиев, Семейдер арнасы. Бүгінге бізге келіп түскен жаңалықтар легі осы. Амандықта жүздескенше.